армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтары, студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Қасым Жомарт Тоқаев қайтыс болған дәрігерлердің отбасына өтемақыны толық беруді тапсырды. Парламент мәжілістің бір топ депутаты ерлер мен әйелдер үшін зейнетақы жасын 60 жасқа дейін төмендетуді ұсынды. Орал қаласынан таяу маңда салынып жатырған ірі жылыжай кешенінің құрылысы аяқталуда. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қауіпті індеттің екінші толқынына дайындық мәселелері бойынша кеңес отырысын өткізді. Жиын барысында президент медициналық маскалардың ПТР тесттердің бағасы тым қымбат екенін айтты. Ал кей өңірлерде екінші толқынға дайындық барысы нашар екенін сөзге тиек етті. Сондай-ақ ковидтен қайтыс болған дәрігерлердің отбасына өтемақыны толық беруді тапсырды. Қазақстанда коронавирустың екінші толқыны қашан болатыны белгісіз, бірақ ел билігі дайындықты күшейтіп жатыр. Тіпті бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен әкімдердің дайындығын сүзбеден өткізді. Себебі жаз айларында індет шарықтағанда Қазақстан дайын болмай шығып, жүздеген адам құрбан болғаны есімізде. Тоқаев елде эпидемиологиялық ахуал тұрақты болғанымен көптеген елдерде коронавирустың таралуы күрделеніп жатқанын айтты. Президент бұл коронавирус індеті қайта өршиді деген сөз деді. Бұл орайда елде медициналық бетперде мен ПТР тесттердің бағасы тым жоғары екенін айтты. Бәсекелестікті қорғау агенттігіне баға саясатымен айналысуды тапсырды. Также важно обеспечить значительное снижение цен на защитные маски, цены на которые по-прежнему по сравнению с другими странами, в частности с Россией, остаются достаточно высокими. Правительством планируется утверждение предельной розничной цены на маски в пределах 60 тенге. В России стоимость варьирует от 20 до 30 тенге. То есть есть ориентир более приемлемый для граждан. Денсаулық сақтау министрлігі екінші толқынға сақадай саймыз деп мәлімдегенімен, өңірлерде дәрі-дәрмектер тұрақтандыру қорларының көлемі және дайындық жұмыстары біркелкі емес. Кей аймақтарда ауруханалар дайындығы нашар. Мысалы, Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында 200 миллион теңгеден, Маңғыстау облысында 300 миллион теңге, Нұр-Сұлтан қаласында 1 миллиард 600 миллион теңге, Алматыда 5 миллиард теңге. Денсаулық сақтау министрлігінің өңірлердегі дайындық барысына берген бағасымен таныстық. Соған сәйкес Маңғыстау және Алматы облыстарында емханалар мен ауруханалардың дайындығы нашар екендігі анықталып отыр. Осы олқылықтарды үкімет пен әкімдер дереу түзетуге міндетті. Сондай-ақ президент жасырын жиын той өткізіп жатқандар көбейгенін айтты. Мониторингтік топ жұмысын күшейту қажет деді. Мониторинг жүргізетін топтардың белсенділігі төмендеп барады. Әлеуметтік желілер арқылы түрлі жиын тойларда түсірілген фото суреттер таралуда. Мониторинг жүргізетін топтар тексерістерін азайтты. Бұл ретте карантин шаралары сақталмай, заң бұзу деректері көбейіп кетті. Әкімдерге мониторинг жүргізетін топтардың жұмысын жандандыруды тапсырамын. Ведомство аралық комиссия осыны қатаң бақылауға алуға тиіс. Пандемия барысында қауіпті індетпен күрестің алдыңғы шебінде жүрген медицина қызметкерлерін қолдау мәселесін қозғады. Дәрігерлерге үстемақы төлеуге 150 миллиард теңге бөлінгенмен, соны берудің өзінде бюрократиялық әрекеттер жасалып отырғанын айтты Тоқаев. 182 медицина қызметкері індетпен күресте көз жұмды, алайда оның 32-сінің ғана отбасына өтемақы берілген. На местах продолжаются игры с цифрами. По надбавкам до сих пор нет прозрачности в их распределении. Это недопустимая ситуация. Тем более, главврачи пытаются корректировать учет рабочего времени не в пользу медиков. В то же время медики не должны выпрашивать положенные им деньги. Определение причин смерти постфактум вызывает много сложностей, в том числе и этического характера. В этой связи поручается правительству выплатить все полагающиеся пособия семьям погибших медиков. Өзгелерде коронавирустың таралуы өршіп отырғандықтан шекарада бақылауды күшейту қажеттігі туында отыр. Әуежайлар мен вокзалдарда қатаң эпидемиологиялық бақылауды қайтаруды тапсырды. Ал әкімдерге әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын шарықтатпау амалдарын жасауды жүктеді. Наннан бастап етке дейін баға күйіп тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Қазақстанда зейнет жасы 60 жас болғаны жөн.
Парламент мәжілісінің бір топ депутаты ерлер мен әйелдер үшін зейнет жасын 60 жасқа дейін төмендетуді ұсынды. Депутат Айқын Қоңыров бастаған бір топ үкімет басшысына сауал жолдап, 60-ты алқымдағандардың ал денсаулығына ерекше көңіл бөле отырып, олардың ертерек зейнетке шығуына жағдай жасау керек дегенді алға тартты. Мысалы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, COVID-19 вирусының ерекшелігі сол, өлім жетімнің дені 60 жастан асқан адамдар арасында тіркелген. Қазақстанда 2018 жылдан бастап зейнет жасын арттыру үрдісі жүріп жатыр. Заң қабылданып, 2027 жылға дейін әйелдердің зейнет жасы жыл сайын артуда. Биыл әйел қауымы 59 жасында зейнеткерлікке шығып жатса, 27 жылы 63 жаста бірақ зейнеткер атанады. Ал ерлердің жасы сол 63. Алайда елде азаматтардың жасы ұлғайған сайын денсаулығы нашарлауда. Тіпті пандемия барысында COVID-тен көз жұмғандардың көбісі осы 60 алқымдап қалғандар болды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19 вирусының ерекшелігі сол, өлім жетімнің дені 60 жастан асқан адамдар арасында тіркелген. Себебі егде жастағылар вирусты тез жұқтырады. Бұл жастағыларда созылмалы жүрек қан тамыры, эндокриндік жүйе ауруы, қант диабеті жиі кездеседі. Осыны назарға алған депутаттық топ үкіметтен елде зейнет жасын 60 жасқа төмендетуді талап етті. В этой связи фракция «Народные коммунисты» призывает пересмотреть возраст выхода наших граждан на пенсию. Осыған байланысты халық коммунистері фракциясы азаматтардың зейнеткерлікке шығу жасын қайта қарауға шақырады. 2013 жылы біз әйелдердің зейнет жасын ұлғайтуды қолдаған жоқ едік. Бүгін азаматтардың пікірін негізге ала отырып, әйелдер мен ерлер үшін зейнет жасын 60 жасқа дейін төмендетуді ұсынамыз. Сондай-ақ депутат еңбек нарығында жасы келгендер зейнеткерлікке ерте кетсе, жастарға жұмыс орны босар еді дейді. Данная мера будет способствовать не только обеспечению условий для сохранения жизни. Бұл шара қарттардың өмірі мен денсаулығын сақтауға ғана септігін тигізбей, экономикалық дағдарыс жағдайында еңбек нарығына да оң әсер етеді. Коммунистер қауіпті індеттің екінші толқыны болуы мүмкін екенін ескертіп, қарт адамдарға қамқор болу, оларды оқшаулау үшін барлық жағдай жасау және туындаған проблемаларды дер кезінде шешуді өте маңызды деп есептейді. Айта кету керек, зейнет жасын қысқартуды ұсынып отырған мәжілістің өзінде жасы 80-ден асқан депутаттар талмай қызмет етіп жүр. Байқағанымыз, 65 жастан асқандары онлайн емес, офлайн жұмысқа шығып, жалпы отырыстарға қатысуда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Оралда жыл басынан бері 590 алаяқтық іс тіркелген. Олардың жартысынан көбі ғаламтор арқылы жасалатын көрінеді. Құзырлы мекеме болса, алданған тұрғындардан өтініштер күн сайын түсіп жатқанын айтады. Ғаламтор алаяқтары азаматтардың шоттарынан 5000-ден 20 миллион теңге дейін ақша алыпты. Әдетте олар банктің қауіпсіздік қызметкерлері ретінде қоңырау шалып, әртүрлі сылтаулармен барлық қажетті ақпаратты біліп алуға тырысады. Алаяқтарды іздеу кезінде олардың кез келген қалада орналасуы жұмысты қиындатады. Тіпті полиция қызметкерлері қылмыскерлерді табу үшін іс сапарға шығады. Бұл өз кезегінде нәтиже әкеліп отыр. Алматы, Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Қостанай және Ақтау қалаларында 28 қылмыстың беті ашылды. 15 жағдайда жәбірленушілерге келтірілген шығын қайтарылған. Интернет арқылы жасаған алаяқтық әрекеттер үшін қылмыскерлер 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Хотелось бы попросить предупредить жителей нашего города. Облыс тұрғындарына алдын ала ескерту жасағым келеді. Осындай қоңыраулар келсе, ең алдымен жергілікті банк филиалына, я болмаса кол орталыққа қоңырау шалып, ондай қызметкерлердің бар жоғын біліп алыңыз. Асығыс әрекет жасамаңыз. Алаяқтардың жетегіне ермеңіз. Әйтпесе ақшасыз қалуға болады. Оралда жеңіл автокөлік аялдаманы қиратып кетті. Оқиға 6 қазан күні түнгі сағат 23:00-де Гагарин көшесінің бойындағы әкімшілік полиция аялдамасында болды. 31 жастағы жүргізуші тізгіндеген Лада Приоре автокөлігі аялдамаға барып соғылған. Жол апаты салдарынан жүргізуші мен 30 жастағы жолаушы түрлі дене жарақаттарымен облыстық ауруханаға жеткізілді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, әкімшілік полиция аялдамасы енді қалыпқа келмейді. Бұл жерді қазір тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр, қайтадан аялдама қойылуы тиіс. Бұл жерде қызмет атқарып жатқан сала мамандарының айтуы бойынша, нақ осылай
жол көлік оқиғасының салдарынан аялдаманың бұзылуы, жоғары жылдамдықтағы қозғалыста болады. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккендер облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде ем алуда. Дәрігерлердің айтуынша, олардың жағдайы ауыр. 30 жастағы ер адам сынық және жабық бас мен жарақатын алып, мойын шайқалған, мас күйде болған. Омыртқасына зақым келген 31 жастағы ер адамның да жағдайы жеңіл емес. Аялдама толықтай қайтадан орнатылатын болады. Апат болған жерде коммуналдық мекеме қызметкерлері тазарту жұмыстарын атқарды. Көлік жүргізушілері желдей жүйткейді. Осы жер қиылыс болған соң ба ұшып жүрген бір адам. Бұл орында бейнебақылау құрылғысы да орнатылмаған. Адам өмірімен ойнауға болама. Түн уақыты болған соң ба аялдамада адам болмапты. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі Болатбек Белгібековтің айтуынша, аталған факті бойынша қазіргі кезде бірінші сараптама тағайындалған. Жүргізушінің алкогольдік ішімдік ішкен ішпегендігін анықтайтын сот химиялық сараптама жүргізіледі. Соның қорытындысына сәйкес нақты процессуалдық шешім қабылданбақ. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қазіргі уақытта бірнеше сараптама тағайындалды. Оның ішінде сот химиялық сараптама, яғни оның алкогольдік ішімдік ішкен ішпегенін анықтау үшін оның нәтижесі бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Сонымен қатар келтірілген шығын анықталуда. Полиция департаменті көлік жүргізушілердің жолда жүру ережелеріне немқұрайлы қарамай, қағидаларды сақтауға және жаяу жүргіншілерді жолдың белгіленген бөлігінен ғана өтуге шақырады. Сонымен қатар келтірілген шығынды анықталу үстінде қалалық әкімдік мамандары шамамен аялдаманың құны 2 миллион теңгеге жуық қаражатты талап ететінін тілге тиек етті. Еске сала кетеміз, бұдан бұрын КамАЗ бен жеңіл көлік соқтығысып бір адамның қаза тапқан хабарлаған болатынбыз. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінде қаладағы Момышұлы көшесінің жөндеу жұмыстары аяқталған болатын. Аталмыш жоба құны 92 миллион теңгені құраса, жолдың ұзындығы 770 метр. Қазіргі таңда осы жобадан үнемделген 30 миллион теңге қаржыға ұзындығы 500 метр болатын Ақбұлақ көшесі жөнделуде. Ақбұлақ көшесінде бұған дейін қатты төсем болмаған еді. Көктем мен күзгі лайсаңда балшыққа былғанған тұрғындардан көп шағым түсетін. Енді бұл көше жолы Қызылжар мен Момышұлы көшелерімен қосылып, осы ауданның тұрғындары аяқталған жұмыстарға көңіл толмай отыр. Мәселен, жол биік. Биік дегенде ертен сол сулар су көктемде қайда кетеді? Қайда жібереміз? Ағатын жер жоқ, сток жоқ, дым жоқ. Ертен бәрі шаруаққа кетеді, үйге кіреді, су көп болса. Ал мамандарға айтып көрдіңіз ба осы мәселені? Айттым, мастерге де айттым көрі, айналайын, науың бейік қой. Біздер существу по существу по существу істеп атырмыз дейді, ал болды. Күні бүгінде жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қолға алынған 31 жобаның 25-інің негізгі жұмыстары аяқталды. Жол құрысына қажетті бірқатар материалдың қаттығына байланысты кейбір жобалар келер жылға ауысып отыр. Бізде бүгінгі күні жұмыспен қамту жол картасы аясында 31 жобамыз бар. 31 жобаның 25-і аяқталды. Аяқталды дегенде қатты төсемі, асфальт төсеу жұмыстары аяқталды. Қалған жұмыстар жол белгілерін, және жол төсемін орнату. Ауыспалы кезеңге Орақбаева, Шевцова, Матросова, Қаратөбе көшесі. Бұл Орал қаласының жолдарын жөндеуге қазынадан 9 миллиард теңге бөлінді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал халықаралық әуежайының ғимараты қайта салынады. Ал құрылыс жұмыстары 2021 жылы басталады деп болжануда. Бүгінде жобалық сметалық құжаттары мемлекеттік комиссия назарында. Бастапқыда күрделі жөндеуден өткізіледі деген нысанға 2 миллиардтан аса қаражат жұмсалады деп болжанған болса, сол жаңа ғимарат құрылысына одан да көп сома кетуі мүмкін. Жоба бойынша жаңа әуежай салынған соң бір мезетте екі ұшақты қондыруға және ұшыруға мүмкіндік тумақ. Және бір сағатта 400 жолаушыға қызмет көрсетуге мүмкіндік жасалатын болады. Халықаралық бағыттағы ұшу алаңы мен жолаушыларды күту орны және қала аралық бағыттарға жеке қызмет көрсетіледі. Сәйкесінше бұл ғимаратта қызмет көрсету процестері халықаралық стандарттарға сай болады. Барлық қызмет көрсету сапасы жағынан да, жағдай жағынан да бәрі жоғары деңгейде болады. Өйткені ғимарат жаңа, ішінде бүкіл құрал жабдықтар, қызмет көрсету құралдары бәрі жаңадан құрылатын болады. Бұнда халықаралық бағыттардағы тасымал жолаушылар үшін бөлек зал болады, және ішкі тасымал бойынша
тағы да бөлек жобалар бар. Белгілі мекен тұрағы жоқ адамдарды оңалтуға арналған орын кезбелерді бүгіннен бастап кешкі 6-дан кейін қабылдайтын болады. Яғни түнеп шығуға арналған орын жұмыс күннің суытуына байланысты ерте бастамақ. Бұл туралы жұмыспен қамту орталығының мамандары мәлімдеді. Жыл басынан бері орталыққа келгендердің саны 100-ге таяған. Бір жылда 100-ден аса жанға құжат жасау, мүгедектік жәрдемақы тағайындау, жұмысқа орналастыру секілді көмектер көрсетілген. Бүгінгі күні мұнда 38 адам тұрып жатыр. Олардың 19-ы әйел. Пришла документы делать, свидетель. Мен зейнетке шыға алмай жүрмін, өйткені осыдан 33 жыл бұрын жеке бас құжатын ауыстырғанда туылу туралы куәлігімді қайтармаған. Содан зейнетке шыға алар емеспін. Негізі баспанам болған, қызымыз екеуміздің арамызда үй мәселесі бойынша дау пайда болып, осында паналап жүрмін. Енді құжаттарым қалыпқа келген соң, баспанамдағы өз ұмырамды алу үшін сотқа шағымданатын боламын. Құжатсыз жандардың құжаттарын жасату, денсаулығын тексерту сынды жұмыстардың бәрі орталық қызметкерлерінің мойнында. Ең күрделі мәселе құжатсыз жүргендердің жайы. Өткен туу туралы куәліктен бастап, қайта қалпына келтіру ұзақ уақытты алады екен. Өткен жылы 5 адамның құжаты түгенделіп, қарттар үйіне орналастырылған. Я не пью, не курю. Мен мұнда 6 айдан бері тұрып жатырмын. Ішімдік ішпеймін, уақытылы дәрігерлер қарайды. Қызмет көрсету сапасына көңілім толады. Әжем қайтыс болып баспанасыз қалдым. Енді осы мәселеден шығудың тетіктерін мамандар қарап жатыр. Панасыз жандар күніне 3 мезгіл ыстық тамақпен және 1 рет сүт, айранмен, киім-кешекпен қамтамасыз етіледі. Әлеуметтік мәселелер жөніндегі маманның айтуынша, уақыт өткен сайын мұнда келушілер қатары көбейіп келеді. Қазіргі уақытта осы 97 қызмет алушының 16-сына жеке құжаттандырылды 16 адамға. 20 адам жұмысқа орналасты. Оның 6-ауы тұрақты жұмысқа және 18-і уақытша жұмыстарға орналастырылды. Және де зейнет жасына байланысты 2 адамға зейнетақы тағайындалды, 2 адамға мүгедектік тағайындалды. Орталықта бір мезетте 165 адамға дейін қабылдауға мүмкіндік жасалған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Ішкі нарықта отандық азық-түлікпен қамту үкіметтің стратегиялық міндеті болып табылады. Премьер-министр Асқар Мамин бір ай ішінде отандық нарықты өзімізде өндірілетін азық-түлік тауарларымен толықтыру жөнінде кешенді жоспар қабылдауды тапсырды. Ең бастысы сырттан келетін азық-түлік импортына тәуелділікті азайту. 2025 жылға дейінгі жоспарға сәйкес 5 триллион теңгеден астам инвестиция тарта отырып 380 жаңа жоба іске асырылатын болады. Бұл азық-түлік тауарларының басым түрлері бойынша 7 экожүйені қалыптастыруға мүмкіндік бермек. Мал өсіріп, көлік өсіріп, пайда табуға да, көкөніс егіп, бау-бақша салуға да кең жеріміз жеткенмен ерік жігеріміз жетпей ме, әлде басқа да себептер ме, әйтеуір ең болмағанда әлеуметтік маңызы бар азық-түліктермен өз-өзімізді әлі қамтамасыз ете алмай отырғанымыз арқамызға батады. Президент биылғы өз жолдауында да барлық әлеуметтік маңызы бар тауарлармен елді толық қамтуды жауапты орындарға қадап тұрып тапсырғаны анық. Ауыл шаруашылығы министрлігі президент тапсырмасына сәйкес қазір үздіксіз жұмыс жүргізіп жатырғандарына тоқталып, қандай өнімдерді өзімізде өндіріп, ал тауардың қай түрлерін сырттан алып отырғандарын атап өтті. Тек азық-түлік тауарларының 6 түрі бойынша ғана өндірісті ұлғайту және ішкі нарықты отандық өнімдермен молықтыру шараларын іске асыру қажет. Бұлар құс еті, шұжық өнімдері, ірімшік пен сүзбе, алма, қант және балық. Бүгінгі таңда министрлік ішкі нарықты отандық өнімдермен молықтыру жөніндегі 2021-2023 жылдарға арналған кешенді жоспар жобасын дайындады. Әрбір бағыт бойынша инвестициялық жобалардың нақты пулы анықталды. Бұл мәселеден тек ауыл шаруашылығы ғана емес, сауда министрлігінің де сырт қалмасы рас. Сауда және интеграция министрі импортқа тәуелді екендігімізбен келіскенмен, тәуелділікті кеміту мақсатында тиісті жұмыстарды істеп жатқандарын жеткізді. Ішкі нарықты сапалы тауарлармен толықтыру мақсатында отандық тауар өндірушілерге қолайлы жағдай қамтамасыз ету үшін ұлттық тауар өткізу жүйесін құру бойынша жұмыс жүргізілуде. Ол азық-түлік тізбегінің шығындарын азайту, бағаларды тұрақтандыру, сауда инфрақұрылымын дамыту және экспорт арналарын құру шараларын кешенді түрде іске асыруға мүмкіндік береді. Тауарларды таратудың жаңа жүйелі инфрақұрылымы Евразиялық азық-түлік хабының басты инфрақұрылымына айналады. Бұл мақсат алдымызда мемлекет басшысының жолдауында қойылған.
Импортқа иек артпау облыс әкімдерінің де басты міндеттерінің бірі. Осы тұста солтүстік Қазақстан облысының импортты экспортқа алмастыру жұмыстарымен таныстырған Құмар Ақсақалов жақын арада қабылданған шаралар нақты нәтижеге жеткізеді деп мәлімдеді. Облыста сүтті мал шаруашылығы дамып келеді. Сүтті 22 еседен артық өндіріп жатсақ та, саланың келешегі зор екенін байқадық. Биыл қуаты жылына 30 мың тонна сүт болатын 12 заманауи сүт кешені салынып жатыр. Жыл сайын 10 сүт тауар кешенін пайдалануға бермекпіз. Жобаны қаржыландыруға әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қатысады. Бүгінгі кеңесте мемлекет басшысы да ауыл шаруашылығы сауда және интеграция министрлігіне өндірілген өнімдерді экспорттау мәселелерін жедел шешу керектігін тапсырған. Президент өңір әкімдеріне азық-түлік тауарлары қорларын тұрақтандырып, сондай-ақ бағаны тұрақты ұстап тұрудың да өзге де құралдарын пайдалануға пәрмен берді. Жандос Қамза, Гүлнар Омарова, ТДК42 телеарнасы. Батыс қаласының облысында жылыжай көлемі артады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары хабарлады. Облыс орталығының маңындағы ірі жылыжай кешенінің құрылысы аяқталуға жақын. Биылғы алғашқы дақыл айналымы үшін жабық топырақта өсірілген 430 тонна көкөніс пен көк жеміс-жидек алынды. Өткен жылы көкөніс өсірушілер 800 тонна жылыжай өнімін жинапты. Өнеркәсіпті жылыжай кешендерін салу жұмыстары жалғасуда. Мысалға атап айтқанда, біздің Зашаған кентіне орналасқан 5,5 гектарға жылыжай салыну көзделіп отыр осы жылдың соңына. Осы жобаның құны 6,5 миллиард теңге және алынатын өнімі 3000 тонна жылына жоспарлануда. Мечта дүкендері желісінде кешпек фестивалі жалғасуда. Науқан қазанның 20-сына дейін ұйымдастырылады. Акция барысында сатып алған тауардың 20% құнын сыйға алуға болады. Жеңілдіктерден қапалмаңыздар. Мечта дүкендер желісінде кешбеттің фестивалі жалғасып жатыр. Аталмыш науқан қазанның 20-сына дейін ұйымдастырылмақ. Акция барысында тауар сатып алсаңыз, оның 20% құнын сыйға алуға болады. Дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, асүйге қажетті техника мен ұялы телефондардың құнын 24 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылған. Науқаннан қапа қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города. Фестиваль большого кешбека. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары. Мечта дүкендер желісінде 1-ші қазан мен 20-сыншы қазанға дейін ұйымдастырылатын кешбек науқаны жалғасуда. Қазір дүкен сөресінде тұрған әрбір тауарды сатып алсаңыз, оның 20% құнын кешбек қылып қайтарып береміз. Және көңіліңізден шыққан тауардың ақысын 2 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207. Орайы демеушісі Шолхов кілемдер дүкені. Шолхов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207.